Алуа Қонарованың қанатынан түлеп ұшқан қыздарды шығармашылық жолдағы еңбегімен ел есінде қалмақ ниетте. Мәселен, Ағнас Сағындықова музыкалық продюсер атанып, ұстаздыққа бет бұрған болатын. Арудың бүгінгі өмірі қандай? Тілшіміз біліп қайтқан болатын. Айоми Гёлз бэнді тарағаннан кейін Ақнас Сағындықова қандай іспен айналысатынын бірден білген. Ұстаздыққа бет бұруды көптен армандаған Ару бұл күндері шәкірт тәрбиелеуге кірісіп кеткен. Әзірше әнші жаңа ісіне енді-енді үйрене бастапты. Шаршататын нәрселерді көп өткені, азына кешке дейін мен бір нәрсені көрсетемін ғой. Жалпы бір нәрсені үйретемін, өткені бірінші сабақ болғаннан кейін 10 адам келгенде 10 адам мен бәрін бірдей айтамын, не істеу керек екенін. Енді бір айдан кейін сәл жеңілдеу болатын шығар. Сондай ақ Ақназ өнердегі анасы Алуа Қонарованың қалауымен бұдан бұлай продюсерліктің тізгінін де қолына алып көрмек. Айюми тарағаннан кейін оман бірден айтты, енді мен саған сенемін, осы музыкалық продюсер бола алатыныңа деп. Сондықтан маған айтты, көп еңбектену керек деді. Жақында бізде кастинг өтті. Сондықтан бірнеше мен қызды алдық. Айюмиліктердің ізін басқан жаңа жобаның шығармашылығының өркендеуі толықтай Ақназның мойнында. 35 қыздың ішінен іріктелген жаңа ұжым өздерін жуық арада жұртқа толық таныстырмақ. Жұмысына білек сыбана кіріскен жас продюсердің жеке өміріне қатысты жоспарында білдік. Дәл қазір мен ертен күйеуге шығам дейтінде менде жаңалық жоқ. Менің ойымша мен тағы бір жұмыс істегенім дұрыс болады.